Неме, о айта бересің? Басқа айт. Сәлем, сәлем, достар! Біз бүгін үйде ойын ойнайтын боламыз. Мынандай тәттілер әкеліп алдық. Короче, қазір андай тренд болып жатқан ойындарды ойнаймыз. Екеуі екі түрлі сан айтады, қосқан кезде жауабын кім дұрыс табады, сол мынадан жейді. Бұлардан кейін мен ойнаймын. Давай, бір, екі, үш. Бес. Екі, үш. Б. Ой. Давай, сан айт. Бір, екі, үш. Он. 13. Бейбарыс же. Бейбарыс сразу тауып алды. Давайте, одан кейін. Бір. Бір. Мен айтамын, сендер айтыңдар. Бір, екі, үш. 10. 20. Молодец, Аяла дұрыстап. Ай, жебаңдар, жебаңдар. Одан кейін келесі: бір, екі, үш. Бір. Ойбай. Бір, екі, үш. Үш. Бір. Ей, әріп айтқан емес, сан айтсаңдар сей. Бір деп атым. Бір, екі, үш. 10. 13. Аяла дұрыс. Ойбай, мен сізді айтады деп ойлап қалдым ғой. Давай, одан кейінгі айтыңдар: бір, екі, үш. 10. 14. Кім бірінші айтты? Екі, екі, екеуміз, екеуміз жейміз ғой. Жоқ, бірдей айттыңдар, ауыздарыңда тола. Так, келесі: бір, екі, үш. 10. 10. 20. Бейбарыс дұрыс айтты. Давай, же. Короче, осыны ойнаймын жатырмыз. Бұдан кейін әріптермен ойнаймыз, сосын мен ойнаймын, иә. Бір, екі, үш. Мен айтамын, мен айтамын, мен айтамын. Ауыздарыңдан жеп алыңдар. Короче, дала деген ыстық болып тұр, айта алмаймын ыстықтан. Сосын, короче, мынандай біз мынандай кішігірім кондиционер алып, үйде осындай ойын ойнап, уақыт өткізіп жатырмыз, иә. Дала деген невозможно ыстық, үй одан да ыстық болып, в общем, ыстық болып жатыр. Короче, біз ойын ойнап, уақыт өткізіп жатырмыз. Так, келесі: бір, екі, үш. 5. 15. Аяла дұрыс айтты. Егер жемесеңдер, мына жерге жинай беріңдер, кейін өздерің жейсіңдер. Давай, бір, екі, үш. 10. 20. Кім бірінші айтты? Мен айттым. Аяла айтты. Аяла, неге біреуін алып қоя салың, сосын жейсің өзің. Давай, бір, екі, үш. 4. 14. Тағы Аяла жеңді. Давай, бір, екі, үш. 10. 20. Бейбарыс айтты. Келесі: бір, екі, үш. 10. 20. Аяла бірінші айтты. Бір, екі, үш, бес. Тоқта, мен айтамын, мен айтамын, мен айтамын. Давай, мен айтамын: бір, екі, үш. 5. 15. Он, он, он. Бейбарыс айтты, Бейбарыс. Давайте. Давай, енді әріп айтайық, иә. Тек әріп айтыңдар. Кім сөз құрап табады, солған, короче, мына ойынның біреуін, мынаның біреуін сол алады. Давайте, бір, екі, үш. 10. Е, әріп айтса, әріп, әріп, әріп айтсын. Бір, екі, үш. Б. Бық. Бұқ деген сөз жоқ. Да, қандай сөздер бар, басы бұдан басталып, аяғы қыдан аяқталатын? Қандай сөз бар? Ондай сөз бар. Дай, Аяла жең. Дай, келесі: бір, екі, үш. Ж. Жық. Жоқ, жоқ па? Мынау Бейбарыс тапты. Дай, келесі: бір, екі, үш. С. С. Сасық деп. Сасық бар емес па? Аяғы қ болып тұр, екеуің де сыз айттыңдар ғой. Ондай содан басталып, содан аяқталатын сөз жоқ. Басқа әріп айтыңдар: бір, екі, үш. Сабын. Сана. Дай, бір, екі, үш. Ш. Б. Ш. Ш дедім ғой, Б дедім. Енді қандай сөз айтасың? Ш. Давай. Баш. Баш деген сөз жоқ. Б дедің ба? Мен Ш дедім. Қандай сөз айтыңдар? Маша. Маша. Басы шыдан басталып, аяғы қыдан аяқталатын. Шақ. Шана. Не, аяғы б-дан аяқталатын. Бұдан аяқ. Шап. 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 Шапка. Шап, шап. Шап. Шап деген сөз, жүгір, шап деген сияқты. Мен айттым, сендер екеуіңдер жеңілдіңдер. Дай, одан кейін, дай, келесі: бір, екі, үш. О. О. Дай, бір, екі, үш. О. О. Екеуің одан бастап, одан аяқталады, қандай сөз бар? Оқ. Охо деген сөз бар. Қуанған кезде охо деп айтасыз ғой, болады. Одан кейін: бір, екі, үш. О. Болмайды, басқа әріп. Бір, екі, үш, Б. Қандай әріп айттың? Мен С дедім. Мен О. Б дедім. Қандай сөз бар енді? Сып. Қандай сөз бар? Мен бірінші Б айттым ба? Сен айттың ба? Сып. Сып. Сампо. Самбо. Сампо деген ана блогер бар ғой, а, тиктокер, то есть Сампо. Короче, сөздерді мен табады екенмін. Давай, енді келесі менімен кім ойнайды? Мен. Давай, Аяла, сен түсір, мен, ай, мен ойнаймын Бейбарыспен. Біз айтамыз, бірінші сан айтамыз. Бір, екі, үш. 15, 20. Бейбарыс айтты, давай, Бейбарыс. Келесі. Бір, Айта бер, айта бер. бір, екі, үш. Ей, сандар айтамыз ғой, давай. Бір, екі, үш. Алты. Он. Бір, екі, үш. 7, 13. А, мен айттым, мен айттым. Давай. Бір, екі, үш. Жоқ, Аяла, екі, үшке дейін санасын. Иә. Айтамыз. Бір, екі, үш. 8. Қандайсың? Бес. 13. Е, 13 мен. 13 па не? Иә. Давай, келесі. Бір, екі, үш. 9, 11, 11. Екі айттым. Бір, екі, үш. 15, 18. Жақындап отырсай да. Енді әріп айтайық та. Жоқ, сан айтайық, тағы санайық. Бір, екі, үш. 6, 11. Давай. Бір, екі, үш. 18, 28. Енді сен оны айттың, мен осы айттым, 28. Давай. Енді әріп айтайық. Санай. Саналы. Давай. Бір, екі, үш. 21, 30. Қараңдар. Давай, тағы бір рет айтайық. Бір, екі, үш. 15, 25. Ей, мен он деп айттым ғой. Дұрыс қой, мен 15 айттым ғой. Дұрыс қой? 20. Енді әріп айтамыз. Бір, Екі, үш. Е. Ой. О айттың ба? Одан басқа әріп білмейсің ба? Тек О айтады екенсің сен. Қандай сөз бар енді О мен Еден аяқталады? Ой, боя деген. Басқа әріп айтайық, мынадан сөз жоқ, давай. Б. Бір, екі, үш. А. Немене, одан басқа әріп білмейсің ба? Давай, басқа әріп айтайық. Б. Аяла, сана. Бір, екі, үш. А. Әдет. Одан да сөз жоқ, а мен әнен аяқталатын. Давай. Бір, екі, үш. Ш. Ша. Құмашы, бұдан аяқталу керек. Шап. Шап. Иә. Давай, одан кейін бір. Екі, үш. Е. Ш. Е, Ш. Мама. Мама. Еш. Мама. Шеше деп ма? Шеше, о, шеше. Шеше. Шеше, сен бақыттысың деген бар ғой мен. Аял айтты, мен жалғастырдым. Давай, бір, Екі, үш. Ш. Ош. Ондай сөз болмайды, давай. Ош. Жаман сөздер айтуға болмайды, давай. Бір, екі, үш. Маша. Үш. Е. Б. Е. Е. Еп, еп деген сөз жоқ. Басынан. Бір, екі, үш. В. Неме о айта бересің? Басқа әріп айтайық. Бір, Екі, үш. Ж. Б деді. Қандай сөз бар? Жап. Ж болып кетеді. Б болып кетеді. Жап. Ж, Б. Үш. Т. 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 Тат. Тот. Ата. Құмашы. Тымен басталып, тымен аяқталу керек. Тат. Иә. Болмайды, давай. Басынан. Бір, екі, үш. Е, біз мына витаминдерді мына жаққа қойып жатқан жоқпыз ғой тапқандарымызды. Давай. Бір, екі, үш. А. А, Б. Қандай сөз Сөздер бар. Африка. Одан аяқталу керек. Ойбай. Ондай сөз жоқ, давай басына. Бір, екі, үш. Ш. Ш. Болмайды сен ана ойнаймын. Аял, Дария, аялап отырсың. Давай.